Ерболат енді ол түсінікті, сен қазір мына ненің үстіне отырасың. Басындағы кепкаңыз шешіп тастасаңыз болады, өйткені кедергі жасайды. Ал төрт жігіт, Сәкең, Қуаныш, Нүрекең құлатуға тырысады. Құлатуға тырысады, жан жағынан әрі бері шайқап. Бірақ мен түсіндірейін. Айсылудың қолына мен мынандай парақша беремін. Бұл парақшада біздің қазағымыздың барлық, мысалы, Мұқағали Мақатаев бар, Сәкен Сейфуллин бар, тағы да басқа тұлғалардың, Қадыр Мырзалы ағаларымыздың өлеңдерін, қыздар, сіздер оқисыздар қаттырақ. Алдыңнан терезенің жүріп өттім. Соны Ерболат аттың үстінде отырып, сиырдың үстінде отырып, қайталап отыруың керексің. Және құламауың керексің. Бір минут уақыт беріледі. Бір минутта енді жігіттер құлату керек. Ерболат жаңағы сөзін қаттырақ. Және де қазылар алқасы қаншалықты мына мүйізді сиырдың үстінде отырған жігіттер сіздерге қаншалықты сол сөзді түсініп және мәнерлеп оқып береді. Келістік қой, оңай емес, өте қиын. Сондан Айсұлу, мен сізге мына өлең шумағын беремін. Сіз қаттырақ оқып тұрасыз. Мен мініп алайын, сосын тартасыз да. Мынаға міну де оңай емес екен. Не үзеңгісі жоқ екен мына. Секір. Секір, Ерболат. О, мінді, ең басты ұстап ал енді. Ұстап ал, ыңғайырақ тақымыңды қыс. Ойбай, мына мен бұтым жетпейді. Қаз, тоқтай тұрыңыздар. Қалай мінсеңдер де өздерің білесіңдер. Міне, бұлай ұстап алды Ерболат, көрейік. Өте ыңғайлы отырған секілді, бір тапқырлық болды бұл да. Мамасы, алдыға келші. Қорқыватырмын. Бір, екі, үш. Мұқағали Мақатаев, алдыңнан терезенің жүріп өттім. Алдыңнан терезенің жүріп өттім. Сен мені байқадың ба, құдіреттім? Сен мені байқадың ба, құдіреттім? Тұрдың ба терезенің ар жағында? Тұрдың ба терезенің ар жағында? Тұрдың ба дегенде құладың ба? Тұрдың ба дегенде құла. Тұрдың ба сиырдың үстінде терезенің ар жағында? Жақсы, рахмет. 13 секунд болды. Ерболат, түсе ғой, түсе алсаң. Тұрдың ба? Иә, өлең оқи бір. Аяғың шынымен де ауыртып алған секілді. Ал Ерболат, айта қойыңыз ойыңызды. Қиын ғой енді. Ренішіңіз бар ма шығар бізге? Төрт жүкті ешқандай кінәламаймын. Олардың да кезең алды да. Мен мына мүйізді сиырды кінәлаймын. Жауырыны өте кең екен. Аяғым сыймай жатыр да. Кішкене жауырыны кең емес болған кезде қатты қысасың да тақыммен. Иә, мына мен тақым. Былайша айтқанда бойым да ұзын емес қой енді. Жақсы, Ерболат, енді ақталмай ақ қой. Қошемет көрсіп ақ, ең басты керемет жұп болды. Рахмет Ерболат пен Айсұлуға.